Несиенің нысаналық мақсаты тұрғын үй сатып алуға арналған, яғни салымшы өз қалауы бойынша баспана тауып несие рәсімдей алады. Бұл кезде шотында үй немесе пәтер құнының 20%-дық бастапқы жарнасы болуы керек. Ипотекалық тұрғын үй қарызы тек қана теңгемен беріледі. Батыс Қазақстан облысында сатып алынатын баспананың ең жоғарғы бағасы 15 миллион теңгеден аспайды. Уже 58 заявок было. Бүгінгі күні бізге 7-20-25 бағдарламасы бойынша 58 өтініш келіп түсіп отыр. Оның ішінде 15 ипотекалық несие рәсімделуде, жалпы сомасы 119 миллион теңгеге. Бұдан өзге банк Центр Кредит 14 несиені беруді қарастыруда. 7-20-25 бағдарламасы бойынша 7%-бен төленетін болады. Алғашқы салым 20%-ды құрайды. Несие мерзімі 25 жылға бөлінген. 2018 жылғы қаңтар-шілдеде банктердің филиалдары 142 миллиард теңге сомасында несие берген. Бұл 2017 жылдың қаңтар-шілдесімен салыстырғанда 22%-ға көп. Ұлттық валютада берілген несиелер 141,8 миллиард теңгені құрап, 22%-ға өскен. Шетел валютасында берілетін несиелер көлемі де 12 есеге еселепті. Многие те же застройщики пытаются. Көптеген тұрғын үй салушылар мемлекеттік 7-20-25 бағдарламасының абыройын пайдаланып, өздерінің мақсаттарына жүзеге асырмақ болады. Мәселен, 0-20-25 деген бағдарлама. Олар осы ақпаратты пайдаланып, бізде 0%-дық салым деп алдарқатады. 25 жылға бөліп төлейсіз дейді. Нәтижесінде көптеген жандар дұрыс ақпаратқа қанықпай, түрлі қиыншылықтарға тап келіп жатады. 2018 жылғы 20 тамызда елімізде екінші деңгейлі банктер мен жеке тұлғалардан 7-20-25 бағдарламасы бойынша несие алу үшін 1586 өтінім қабылданып, соның ішінде жалпы сомасы 11 миллиард теңгеге 1026 өтінім мақұлданған. Эльмира Рахмешева, Ербол Аманшин, Александр Грабрев, ТДК 42, телеарнасы.